Саламатсыздар ма студенттер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы еңбектің психологиялық аспектілері. Медициналық қызметкердің тұлғасына қойылатын психологиялық талаптар. Бүгінгі сабағымызда еңбектің психологиялық аспектілері жөнінде мағлұмат беруге тырысамыз, және медициналық қызметкердің тұлғасына қойылатын психологиялық талаптарын назарға ұстанамыз. Сонымен бірге медициналық қызметкердің кәсіби іс-әрекетіндегі тұлғалық қарым-қатынастың алатын орны жайлы мәлімет береміз. Жоспарда осы тақырыптар қамтылды. Сонымен еңбек психологиясы. Еңбек психологиясы дегеніміз адамның еңбекке деген көзқарасындағы психологиялық заңдылықты зерттейтін ғылымның түрі. Ал оның объектісі индивид, яғни жеке адамның осы өнімді өндірудегі жасайтын әрекеті болып табылады. Еңбек психологиясының қазіргі уақыттағы басты міндеттері бұл өндірістік қатынастарды жетілдіру, еңбектің сапасын жақсарту және апаттық жағдайларға жол бермеу, еңбек ұжымының психологиялық кейпін анықтау деген сияқты осындай міндеттерді қамтиды. Және еңбек, өздеріңіз білесіздер, іс-әрекеттің бір түрі ретінде біз психологияда өткен болатынбыз. Бұл еңбек адам тіршілігінің басты қажеттілігі. Мұндағы өзекті мәселе бұл тәрбиеге негізделген сондай еңбектің артықшылығын туралы әңгіме қозғаған болатынбыз. Сонда жалпы еңбек дегеннің өзі адам іс-әрекетінің ең негізгі түрі және басты материалдық құндылықтарды, игіліктерді өндіретін қайнар көзі деуге болады. Ал біздің жағдайымызда кәсібіміз біздің медициналық қызмет. Ал бұл медициналық қызметте өте ескі кәсіптің түрі. Ерте кезден-ақ халық осы медициналық қызметкерге үлкен міндет жүктеген және үлкен сын көзбен қараған және құрметтеген ежелден-ақ. Оның біліміне, біліктілігіне, адамгершілік қасиеттеріне көп мән берген. Қазіргі жағдайдың өзінде заманның талабына қарай медициналық қызметтерден өзінің кәсіби білімімен қатар оның қайырымдылығына, әдептілігіне, басқа да қасиеттеріне үлкен үміт артады. Сондай қасиеттер бойынан табылған медициналық қызметтерге сый-құрмет көрсетіп, абырой, бедел сияқты артықшылықтарды осы медициналық қызметкерлерден көруге болады. Осы медициналық қызметкерлерді өзінің зиялылығы мен салауатты өмір салтының үлгісі болумен қатар үгітшісі де бола білу сияқты міндеттер жүктеледі. Өзінің сөйлеген сөзі, мінез-құлқымен, жүріс-тұрысымен басқаға үлгі болады. Және өзінің сырт келбеті ұқыпты, таза киінген медициналық қызметкер тап-таза аппақ халатымен тұрғанда оның ішкі жан дүниесінің көрінісіндей осы пациент осылай қабылдайды. Сондай медициналық қызметкерге дұрыс сөйлеп, осылай өзінің әдепті ұстаған медициналық қызметкерге науқаста сеніммен қарайды. Ондай медициналық қызметкерлер шындығында да науқас адамның жынысына, жасына, оның дәрежесіне қарамай барлығымен тең сөйлеседі, сөз тауып сөйлеседі, жағымды әңгіме айтады. Яғни оны мен былайша қараған кезде түсінісе алады. Осы медициналық қызметкер өзінің кәсібінде ғана емес, сонымен бірге өмірде де жан-жақты сондай азамат, қоғам қайраткері деуге болады. Сондай үлкен қызметтер атқаратындай мүмкіншіліктегі сондай артықшылықтың иесі деуге болады. Медициналық қызметкер ол терең, толық білімді және өзінің білімін үнемі жетілдіріп отыратындай тұлға болу керек. Осындай медициналық қызметкердің тұлғасын зерттеген кезде мынандай артықшылық қасиеттердің болады. Сол медициналық қызметкердің беделін көтеретін мынандай артықшылық қасиеттер болатындығы дәлелденеді. Бұл медициналық қызметкердің сыпайылығы мысалы. Жалпы медицина саласы үлкен жетістіктерге жетті. Десе де, науқаспен қарым-қатынаста әр қарым-қатынасқа түскен сайын белгілі бір іздену қажеттілігі туады. Сондықтан да біз үнемі өзіміздің білімімізді жетілдіріп отыруымыз керек. Біздің білгенімізден білмегеніміз көп деп отыруымыз керек. Медицина ғылымының негізін қалаған, сондай үлкен томдар жазған әйгілі Әбу Әли ибн Синаның өзі былай деп айтқан: біз неден өтеміз? Өзімізбен бірге еш нәрсені білмедік деген сананы алып кетеміз. Соншама ілімді игере оқыған осындай адамдардың өздері қандай сыпайылықпен өзінің кішіпейілдігін көрсеткен.
Екінші бір қасиеті медициналық қызметкердің шынайылығы. Әрине, науқасқа өзінің ауыр жағдайы жайлы айту оңай емес. Ол шындықты бәрін айту міндетті емес медициналық қызметкерге, бірақ жалған айтуға да болмайды. Сол шынайылықты айтқан кезде, шындықты айтқан кезде науқастың психологиялық жағдайын ескере отырып айту керек. Медициналық қызметкердің адалдығы деген артықшылықтары. Бұл бір жақта айтуға болмайды бұны. Бұл кәсібінде ғана емес, жалпы ол өмірінде адал болу керек, табиғатынан адал болу керек. Және сонымен бірге айтар едім, қайырымдылық, сыпайылық, сол медициналық қызметкердің барлық ауруға біркелкі қарау, ол нағыз өзінің кәсіби ерекшелігі, артықшылық деуге болады. Сонымен бірге жоғары міндеттілік. Мінекей, өзінің жұмысына деген үлкен жауапкершілікпен қарау медициналық қызметкер үшін бұл талап. Ол осы өзінің міндетін жоғары қойғандықтан, ол үнемі өзінің ісін бақылауда ұстайды, іс-әрекет. Ол үнемі зерттеп өзінің жұмысын үнемі тиімді жағын қарастырып отырады. Емдік шараларды толық және уақытында орындауға тырысады. Ал бұндай медициналық қызметкер әрине үлкен беделге ие деген сөз. Енді осы медициналық қызметтің кәсіптің ішінде кейде сондай қызметкерлер болады. Уақыт өте бір жұмысты ұзағырақ жасағаннан кейін ба сол қызметке де осы медициналық қызметкерге өзінің салмағын салады. Осындай оны кәсіптік деформация деп атайды. Медициналық қызметкердің мысалға сіз деп жұмыс жасауы, ілтипат көрсету, осы ұзақ уақыт орындалуы психологиялық, сол қызметкерге психологиялық салмақ түсіреді. Ондай жерде қажу жүреді. Осы кездерде медициналық қызметкер мүмкін болғанша өзін сақтау үшін жұмысын ауыстыру сияқты демалу жұмыстарды атқарған дұрыс. Осы кәсіптік деформацияның белгілері қалай білінеді? Ол былай қараған кезде медициналық қызметкер науқасқа белгілі бір синдром тасымалдаушы объект ретінде қарайды. Науқаста бөлшектеп қарайды. Мысалға, мен сіздің жүрегіңізді ғана тексеріп көрейік, басқа ауруыңызда жұмысым жоқ, осылай шығуы мүмкін. Немесе бір ауру тасымалдаушы сияқты, мысалы дейді, бауыр ауырған адамдарға, науқастарға сироптиктер деп қарауы, бронх ауыратын науқастарға астматиктер деп осылай айтуының өзі де сол мәдениеттен шамалы кішкене ауытқыватқан көрсетеді. Бұл енді медициналық қызметкердің өзін өзі басқара алмай тұрғанның көрінісі деуге болады. Яғни психологиялық қажуда деген сөз. Ал үшінші бір ерекшелік осы деформацияның. Онда ол осы науқастың туысқандарына деген қарым-қатынаста кішкене артын ойламай, кейгіштік, асығыстық қарым-қатынас жасап жіберуі осы деформацияның белгілері. Енді бірінші жылдарда осы американдық психологтар зерттеу жасаған кезде ұзақ уақыт бір қызметті жасағанда медициналық қызметкерлерде сонда эмоционалдық жану синдромы, тұлғаның күйреуі деген сияқты белгілермен, яғни оның психологиялық, рухани қажу болатынын анықтаған. Бұл тек медициналық қызметкер ғана емес, осы адамдарға жұмыс жасайтын, сіз деп қарым-қатынас жасайтын сатушылар, педагогтарға да кездесетін, осындай психотерапевттерде де болатын, яғни ізгілікті, ілтипатпен жұмыс жасайтын адамдарда көбірек кездесетін сондай эмоционалдық жану синдромы болады екен. Ол үш типте көрінеді. Бірінші тип, мұнда эмоцияның сөнуі болады, яғни сезімдердің өткірлігі, күйзелістердің дәлдігі жойылады. Бірінші қарағанда жайлы өзін жадыраңқы ұстай алмайды, немесе өз мәнінде бір нәрсеге, өз мәнінде қайғыру, өз мәнінде ренжу деген әрқайсысы өз мәнінде орындалмай жатады. Міне, былайша айтқан кезде бос қалу сияқты сезім тұрады. Ал екінші тип бұл науқастармен кикілжіңге түсу. Бұл жағдайда медициналық қызметкер ретінде енді барынша өзін ұстауға тырысады, бірақ ол енді осындай психология қажу жағдайында ғой, сондықтан да барынша ұстағанмен бір күні өзін шыдамай кетеді. Солай ол қатты дауыс көтеріп жіберетін жағдайға. Үшінші бір тип бұл қоғамда жан-жағындағы адамдарға деген қауіп. Былайша қараған кезде жан-жағына жанашырлықпен қарамай қалуы мүмкін. Осындай ерекшелік ол
жаңағы эмоционалдық күйреу жағдайындағы қызметкерде болады. Осы эмоционалдық күйреу синдромы негізінде зерттеулерге қараған кезде 3 фазасы анықталған. Біріншісі қысым түсу фазасы. Бұл жағдайда ашуланшақтық қатты көрініп тұрады. Сол кездің өзінде қасындағылар байқап, егер қызметкерге сен бұрынғыдан гөрі дауыс қатты көтеретін болыпсың, немесе кішкене тез ашуланғыш болыпсың деген болса, өзіне кішкене сын көзбен қараған дұрыс қызметкер. Ал негізінде осылай белгі басталады. Ал екінші фазасында қарсыласу фазасы. Бұнда ол қарым-қатынаста, былай қараған кезде науқас дәрігер қарым-қатынасынан қашқақтайды. Көбірек науқастың жағдайына жұмыс жасағысы келмейді. Осындай ерекшелік жүріп жатады. Ал үшіншісі қажу фазасы. Бұл жағдайда күш қуаты адамның төмендейді, көңіл-күйі төмендейді, үнсіздік болады. Кәсіпке деген қолын былай қол бос тастайды, қарасаң салғырттық болады, мазасыздық кетеді. Неге осындай жағдайға кетеді? Сондықтан да мүмкін болғанша бірінші фазасының өзінен адам алаңдап өзінің кәсібінде жинақтаған дұрыс. Осының алдын алу жағдайы бойынша бұндай жағдайда медициналық қызметкер мүмкін болғанша дем алуы, істі ауыстыруы және психологиялық кішкене жеңілдіктер алу үшін жұмыс жасау керек, соған уақыт бөлу керек. Ал енді студенттер, сіздер осы айтылған материалды зерттеп, әдебиеттерді пайдаланып, осы жаңа айтылған материалдарды пайдаланып, барынша зерттеп, талдама жасауларыңыз керек. Жаңа айтқандай, медициналық қызметкердің бойындағы тұлғасына қойылатын талаптар, жаңа айтылғандай кәсіптік деформация, немесе мынау психологиялық қажу медициналық қызметкердің бойындағы, осылардың әрқайсысы бір кесте құруға болады әрқайсысына. Өте сөйтіп ассоциациялық сондай белгілермен талдамалар дайындасаңыздар. Мен сіздерден осы материалды қаншалықты түсінгендеріңізді сол талдамадан байқайтын болайын.